Бокстан Қазақстан құрамасы Азия ойындары алдындағы оқу жаттығу жиынын Алматы облысындағы Ақбұлақ олимпиадалық орталығында өткізіп жатыр. Қытайдың Ханчжоу қаласында өтетін байрақты бәсекеде ел намысын 7 боксшымыз қорғайды. Олар Сәкен Бибосынов, Махмұт Сабырхан, Ертуған Зейнуллинов, Асланбек Шымбергенов, Нұрбек Оралбай, Сағындық Тоғанбай және Қамшыбек Қоңқабаев. Құрамаға іліккендер Ташкентте болған әлем чемпионаты мен Астанада өткен Елорда кубогінде үздік өнер көрсеткен боксшылар. Алдымызда Азия ойындары алдындағыларға қарағанда ерекше. Бұл жерде бірінші рет олимпиадаға жолдама берілетін жарыс болып өтеді. Сол себептен жігіттеріміз ерінбей жақсы алдарына мақсат қойып тер төгуде. Қарсыластарды әрқайсысы біледі, қандай қарсыластар, мықты қарсыластар бар екен, соған дайындалу мақсатында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Бұған дейін Азия ойындарына тек Асланбек Шымбергенов қатысқан. Ол 2018 жылы Индонезияда финалға дейін жетіп, күміс медаль алған болатын. Енді тәжірибелі боксшымыз Ханчжоуда алтыннан алқа тағуды мақсат ететін анық. 57 келіге ауысқан Махмұт Сабырханның да жолына үмітпен қараймыз. Енді мен жаңа салмаққа ауысып жатырмын. Ауысқаннан кейін енді маған физикалық тұрғыдан көп күш керек. Физика жағымды дамытып жатырмыз қазіргі таңда. Енді Алла қаласа, Азия ойындары осы 2023 басталады. Алла қаласа, сол жерде мақсатымыз олимпиада чемпионы болу. Сол жерде менің мақсатым Азия чемпионы болып, олимпиада лицензия алып, Қазақтың көк туын желбіретсем деген мақсатым бар. Әлем және олимпиада ойындарында жүлде алған Сәкен Бибосынов та тәжірибелі боксшы. Сәтін салса, дәл осы ойындарда олимпиада жолдамасына қол жеткізіп қана қоймай, әнұранымызды ойнатуға қабілеті жетеді. Әлем бойынша негізі Азия елдері бәсекелестік өте жоғары жеңіл салмақтарда. Мен салмағым қарсыластарым өзбекстандық әлем чемпионы, олимпиада чемпионы Хасанбай Досматов, өзімнің баяғы қарсыласым, сосын осы кеше Ташкентте ұтылып қалған өзімнің үндістандық боксшы Депак деген боксшы бар. Сосын 54-те әлем чемпионы болған япониялық Субой деген боксшы бар. Ол да 51 келіде жұдырықтасады. Сосын филиппиндық боксшы, тайландтық боксшылар. Қарсыластар осал емес. Ертуған Зейнуллинов, Нұрбек Оралбай, Сағындық Тоғанбай және Қамшыбек Қоңқабаев сынды саңлақтарымызда биылғы жылдың басты додасында топ жару үшін аянбай тер төгуде. Боксшыларымыз соңғы дайындықтарын Түркістан облысында пысықтап, одан әрі Ханчжоуға кетеді. Алматы облысынан Әзиз Састаев, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Қазақстандық балуандар 42 айында 2-1 маңызды жарыста бақ сынайды. Сербия астанасы Белград қаласында өтетін лицензиялық әлем чемпионаты мен Қытайдағы жазғы Азия ойындары. Қосоданың өту мерзімі тым жақын болғанына қарамастан, кейбір салмақтағы балуандар екеуіне де қатысады. Бұл туралы Алматыда өткен баспасөз мәслихатында Қазақстан грек-рим еркін және әйелдер күресі федерациясының өкілдері мәлімдеді. Грек-рим күресінен Белградта Марлан Мұқашев, Олжас Сұлтан, Мұхамедәлі Мамырбек, Алмат Кебісбаев, Ибрагим Магомадов, Демеу Жадыраев, Дияс Қален, Нұрсұлтан Тұрсынов, Олжас Сырлыбай және Әлімхан Сыздықов ел намысын қорғайды. Осы балуандар арасынан Нұрсұлтан Тұрсынов, Олжас Сырлыбай және аса ауыр салмақтағы Әлімхан Сыздықов әлем біріншілігі аяқталысымен Азия ойындарына аттанады. Бас бапкер Юрий Мельниченко 67 келі салмақта тәжірибелі балуан Алмат Кебісбаевқа сенім білдіріп отыр. Бір жыл бойы жарақаты болды. Емделгеннен кейін араға бір ай салып, Германиядағы халықаралық турнирде қола жүлде жеңіп алды. Сондықтан күреске деген құлшыныстың арқасында құрамадан өз орнын қайта тапқан балуан дер едім. Дегенмен күрестегі жетістіктердің бәрі кешегі күннің еншісінде екендігі ескертілді. Енді іспен дәлелдеу керек деп ойлаймын. Еркін күрес шеберлері де Белградтағы чемпионатқа толық құрамда қатысады. Ал Азия ойындарына 6 балуан: Рахат Қалжан, Санжар Мұхтар, Дархан Есенғали, Азамат Дәулетбеков, Әлшер Ерғали және Юсуп Батырмырзаев барады. Дәулетбеков, Ерғали, Батырмырзаев сынды спортшыларымызға ел үшін 2 жарыста да тер төгуіне тура келеді. Ауыртпалық әрине бар, оны өзіміз де сезіп отырмыз. Жігіттерді мойнына көтеріп отыр, соның бәрін айта кететін болсақ, үш салмақта әлем чемпионатында және Азия ойындарында 86 килограмм, 97 килограмм, 125 килограммда екі жақта да бір спортшылар күреседі. Өйткені оларға енді кішкене қиындығы болады деп ойлаймыз. Сонда да тырысамыз. Оларға арнайы диетологтар алынды, фармацевттер алынды. Сонымен енді денсаулықтарын түзетіп келтіреміз деп ойлаймыз Азия ойындарына.
Әйелдер күресінен сарғырлықтың басы додасында Светлана Анкичева, Марина Седнева, Имма Тисина, Елена Шалыгина және Жәмилә Бақбергенова сынды балуандарға сенім артылып отыр. Седнева, Шалыгина және Бақбергенова Белградта да белдесетінін ескерсек, балуандарымызға Азия ойындарында олжа салу оңай болмайын деп тұр. Сербия астанасында олимпиада жолдамасы үшін Марал Таңырбергенова, Алтын Шағаева, Марина Седнева, Айнур Әшімова, Диана Каюмова, Ирина Кузнецова, Ирина Казюлина, Елена Шалыгина, Жәмилә Бақбергенова және Іңкәр Жаңатаева бозгілемге шығады. Әлем чемпионаты 10 салмақ арасында өтеді. Оның ішіндегі 4 салмақ лицензиялық олимпиадалық емес салмақтар. Бұл жерде біз қазір үмітін артып отырған екі спортшымыз бар. Бұл Седнева Марина 55 килограмм және Жәмилә Бақбергенова бұлар 72 килограмм. Бұл екі салмақ олимпиадалық емес, сондықтан 6 салмақтың арасында өтеді Азия ойындары. Енді Азия ойындарына жаңа жоғарыда айтқан тізім бойынша бұл жерге жаңа Седнева Марина да, Бақбергенова Жәмилә де екеуі де түсіп отыр. Жолдамада жүлдеде керек қос жарыста күрес мамандары басымдықты әлем чемпионатына беріп отыр. Әлемдік пандемияға байланысты бір жылға шегерілген Азия ойындары мен әлем біріншілігінің арасы тым жақын болғандықтан біраз балуанымыз араға апта салып Қытайда қайта бозгілемге шығады. Елімізде ұлттық спорт мамандарын даярлайтын бағдарлама жасалып жатыр. Бұл туралы ұлттық спорт қауымдастығы өткізген жиында айтылды. Кездесуде соңғы бір жылда атқарылған жұмыс нәтижесі, ұлттық спорттағы өзекті мәселелер мен алдағы жоспарлар талқыланды. Сонымен қатар, келесі жылы елімізде өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына дайындық жұмыстары пысықталды. Елімізде өтетін шараға әлемнің 100-ден аса мемлекеттен 3000-нан астам спортшы мен 15000-нан аса шетелдік туристер келедеп жоспарудамыз. Мен енді ойлай осы шара, ол бірінші үлкен бізге бір мәртебе, үлкен жауапкершілік. Біз сол үлкен шараны пайдаланып, Қазақстанның тек қана ұлттық спорты емес, ұлтымыздың тағамын, ұлтымыздың ұлттық киімді, салт дәстүрімді, қол өнерін бүкіл әлемге паш етуге үлкен мүмкіншілік болып тұр. Соңғы бір жылда ұлттық спорт қауымдастығының құрамына енген 9 федерацияның жетеуіне президенттер жаңадан сайланды. Былтыр спортшыларымыз 12 халықаралық жарыста 39 алтын, 27 күміс, 29 қола медаль жеңіп алған. Жетістікпен қатар ұлттық спорттың айналасында қордаланған мәселе де аз емес. Біріншіден осы ұлттық спорт қауымдастығының алдына қойып отырған 3 мақсаты бар. Ол мақсаттың біріншісі бұл мынау мамандарды дайындау. Екіншісі инфрақұрылымды дамыту, үшінші мынау спорттық индустрияны дамыту. Көкпарда жаңа проблема инфраструктурның жоқтығынан біз көкпарымыз әлемдік деңгейге шығуға әлі мүмкіндігі жоқ. Біз тек қана осы өзіміздің өңірде, ауылда мынау Қырғызстан мен Қазақстан, Өзбекстан арасында ғана ойнап келеміз. А бұны негізі біз бүкіл әлемдік деңгейде ойнатуымыз керек. Әлемдік деңгейде ойнату үшін оны жабық кешен салып, оның ішінде футбол ойнауға келген көрермендер сияқты, көкпарды ойнауға келетін көрермендерге де жағдай жасауымыз керек. Ұлттық спорт қауымдастығы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары қарсаңында аламан медиа байқауын жариялады. Төл спортты насихаттап жүрген бақ өкілдерінің жарысы 2023 жылдың 1-ші қыркүйегінен 2024 жылдың 1-ші наурыз аралығында өтеді. Фархат Ханалы, Айдын Мырзабек, Спорт Ревью. Дүниежүзілік гимназиадада 21 медаль жеңіп алған қазақстандық балғын боксшылар елге оралды. Жеңімпаздарды Алматы әуежайынан туыстары мен достары, Қазақстан мектеп спорты федерациясының өкілдері сән салтанатпен күтіп алды. Бразилиядағы ойындарда боксшыларымыз 12 алтын, 7 күміс және 2 қола медаль еншіледі. Осы гимназиадада 40 килограммда бокстан шықтым. Ең бірінші қарсыласым армияның тумасы болды. Және де финалда украиндық боксшымен шықтым. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Бәрі ойдағыдай. Финалдағы соперник Румыния болды. Ол да оңай соперник болған жоқ. Және ағайларыма да рахмет айтамын. Мақсат Оспанов ағайға, Төлебек Еркеулан ағайларына рахмет айтамын бүкіліне. Риодағы гимназияда ойындарында 60-тан аса мемлекеттен жалпы саны 2000-нан аса спортшы қатысып, 22 спорт түрінен жүлделер сарапқа салынды. Ал Қазақстан тек бокстан ғана қатысып, жалпы командалық 8-ші орынға тұрақтады. 60-тан астам ел болды. Мынау Канада, Америка, Қытай деген командалар өздері 200-250 адамдай болды. 22 виттің бәрінен қосты. Біз боксымызден барып,
21 медаль алып келдік. Қазақстан командасы командалық бірінші орын алып, осылай елімізге аман есен оралып отырмыз. Осы жарыста еліміздің құрамасын жаттықтырған Мақсат Оспанов үздік бапкер, ал жас былғары қолғап шебері Платон Бюриков үздік бокс атанды. Алматыдан Әзиз Тастаев, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Қажымұқан Мұғайтбасов атындағы мектеп-интернат колледжінде жаңа оқу жылына арналған мектебі мейірбандық мекені атты шара өтті. Мектеп алдындағы салтанатты жиында әр сынып оқушылары өзіне жүктелген міндеттерді орындауға ант етіп алғашқы қоңыраудың үні сыңғырлады. Бұл мектепте биылда әр өңірден келген талантты спортшы оқушылар қабылданды. Халықаралық жарыстарда топ жарып, олимпиада және әлем чемпион атанған көптеген қазақстандық спортшы осы жерде оқыған. Күні кеше Босния және Герцеговина елінің астанасы Сараево қаласында өткен аталмыш мектептің 9-шы сынып оқушысы Бауыржан Исамидин тайквандодан әлем чемпион атанды. Дарынды спортшы Австралия, Иран, Түркия, Германия секілді мемлекет өкілдерінің басын түсіп, жеңіс тұғырына көтерілді. Осындай талантты шәкіртті тәрбиелеген жаттықтырушысы Айтжан Алдабековтің еңбегі зор. Оның Бауыржаннан басқа да шәкірттері бүгінде түрлі жарыстарда топ жарып, мектеп атын шығарып жүр. 2017 жылы Бақытжан Абілхасан деген талантты спортшымыз тұңғыш рет әлем чемпионы атанған сол ағасының жолын жалғап, мына бүгінде Бауыржан сол әлем чемпионы деген атақты тағы иеленіп отыр. Барша еліміздің құттықтаймыз әлем чемпионы болғанмен. Сараево қаласында өткен әлем чемпионатының қорытындысы бойынша еліміздің ерлер құрамасы бірінші орын алды. Ал әйелдер командасы үздік үштікті түйіндеді. Бапкердің ендігі жоспары Ливанның Бейрут қаласында өтетін байрақты бәсекеге дайындықты бастау. Айбек Намазбаев, Есенбек Әкімбай, Спорт Ревью. Волейболдан Қазақстан әйелдер құрамасы Таиландта өтіп жатқан Азия чемпионатының екінші айналымында Гонконг құрамасын 3 сетте айқын басымдықпен жеңді. Қорытынды есеп 25-16, 25-23 және 25-17. Отандастарымыз алғашқы ойында Филиппин құрамасынан тайбрейкте басым түскен. Топтық кезеңдегі соңғы ойында біздің арулар Қытай құрамасымен ойнайды. Сарыорлық бәсекесінің жеңімпаздары 6 қыркүйек күні анықталады. Чемпионатта сәтті өнер көрсеткен 3 құрама 2025 жылғы әлем чемпионатында бақ сынайды. Алматы облысының Талғар ауданында шахматтан жасөспірімдер мен кіші жасөспірімдер арасында халықаралық Ақбұлақ Open 2023 турнирі басталды. Аталмыш жарысқа еліміздің ең үздік зияткерлерінен бөлек Өзбекстан, Тәжікстан, Ресей және Украинадан келген 300-ге жуық спортшы қатысуға ниет білдірген. Сонымен қатар мұнда Республика Кубогының 6 кезеңі де қатар өтіп жатыр. Екі сайыста швейцариялық жүйе бойынша 9 турдан болады. Ал жеңімпаздар мен жүлдегерлер 6 қыркүйекте анықталады. Ақбұлақ Open турнирінің жүлде қоры 5 миллион теңге, ал Қазақстан Кубогының қаржылай жүлдесі 3 миллион теңгені құрайды. Жарыстың жүлде қоры қомақты. Басты мақсатымыз жастарды ынталандыру. Халықаралық турнирде бірінші орын алған шахматшы 600 мың. Ал мектепке дейінгі қатысушылардың жеңімпаздары 200 мың теңгенің сертификатын алады. Қазақстандық теннисшілер Андрей Голубев пен Анна Данилина Нью-Йоркте өтіп жатқан US Open турнирінің жұптық бәсекесінің екінші кезеңіне шықты. Голубев алғашқы айналымда ресейлік Роман Сафиулинмен жұптаса отырып, америкалық қарсыластарынан 6-4, 6-3 есебімен басым түсті. Ал Данилина болса британиялық Хизер Уотсонмен бірге америкалық Эмма Наварро және Пейтон Стрэнс жұбын жарыс жолынан шығарды. Футбольный клуб «Астана» обеспечил себе путевку в групповой этап Лиги конференции УЕФА. Столичная команда сыграла в гостях против албанского «Партизани». Хозяева поля с первых минут бросились в атаку. На 25-й минуте после розыгрыша стандарта Аркан Жбенцука открыл счет в этом матче. В начале второго отрезка после навеса Яна Вороговского Марин Томасов ударом головой поразил ворота Пана Кирка. В конечном итоге встреча завершилась ничейным результатом. Таким образом, по сумме двух матчей, клуб из Астаны продолжит свое выступление в Лиге конференций. Тамирис Аскарова, Спорт Ревью. Костанайский «Тобол» завершил свое выступление в еврокубковой кампании текущего сезона. После поражения в домашнем поединке предстоял ответный матч против чешской «Виктории Плзень». Несмотря на все проблемы с оформлением виз, казахстанский коллектив вышел в оптимальном сочетании состава. В первом тайме гости больше владели мячом, но моменты возникали исключительно у ворот костанайцев. В дебюте поединка чешская команда получила право на угловой, и одинокий Хейде пробил по воротам Коновалова, но вратарь «Тобола» был начеку. На 26-й минуте в штрафную гостей последовал навес фланга, но игроку «Виктории»
Латвии не удалось подстроиться под мяч, и момент был упущен. В ответ на атаки гости заработали право на стандарт, который исполнил Серикжан Мужиков. Но до удара по воротам дело не дошло. 32-я минута стала результативной для хозяев. После подачи с углового и скидки взятие ворот праздновал Томаш Хоре. Второй тайм принципиальных изменений в игре не преподнес. Тобол ничего не мог поделать в атаке, а вот хозяева, благодаря комфортному счету, чувствовали себя уверенно. На 59-й минуте после подачи в штрафную Дуран Сими без сопротивления пробил в ближний угол ворот кустанайцев, не оставив шансов на благоприятный исход противостояния для Тобола. Серия замен у гостей так и не принесла качественной игры, и чешская команда уверенно довела дело до разгрома. За несколько минут до финального свистка Трауре оказался первым на мяче после сейва Коновалова и поставил точку в поединке. 3-0. Победа Виктории. Виктор Кирилюк, Спорт-ревью. В столице состоялось закрытие футбольной лиги дворовых клубов. Победителем турнира стал футбольный клуб «Айбын» в результате всех реализованных пенальти. Второе место досталось команде из района Сарыарка, а бронзовыми призерами стали игроки «Байконыс». Тот момент был в конце первого тайма. Мы проигрывали 3-1. За две минуты буквально забили два гола. Вот это был самый лучший момент для меня в финале. В турнире приняли участие более 500 человек. Основной целью данного проекта является развитие спорта среди молодежи. Во время летних каникул 50 команд посвятили все свое время тренировкам. В результате участники получили заветные кубки, медали и призы. Более того, лига наградила лучших игроков своих амплуа. Турнир у нас проходил в каждом районе, у нас 5 районов столицы. В каждом районе на площадках проходили у нас соревновательный процесс. Сначала в районе между собой играли, и в финале уже 5 победителей районов разыграли главный приз. Такого рода соревнования проходили первый раз в столице, однако на данный момент он вызвал интерес и в других уголках страны. Тем самым в дальнейшем данный проект может стать республиканским. Тамирис Аскарова, Дидар Матанов, Спорт-ревью. В Щучинске стартовал летний чемпионат Азии по биатлону. В первый соревновательный день атлеты определили сильнейших в индивидуальной гонке. На старт вышли более 100 спортсменов из Казахстана, Индии, Монголии, Кыргызстана и Южной Кореи. Медали чемпионата разыгрывают среди 3 возрастных групп. По итогам индивидуальной гонки казахстанцы завоевали 16 из возможных 18 медалей. Погода была не самой лучшей. На дистанции дул сильный ветер. Сложнее всего было стрелять в положение стоя. Но за счет стрельбы лежа удалось стать первым. Соревнования включают 4 дисциплины. Впереди у биатлонистов спринт, суперспринт и гонка преследования. Летний чемпионат Азии продлится до 4 сентября. Отечественных чемпионов мира по парапауэрлифтингу встретили в аэропорту столицы. Международные соревнования проходили в Дубае с 22 по 30 августа. На турнире отличился Давид Дегтярев. Он победитель Паралимпийских игр в Токио. А результат в ОАЭ позволил ему во второй раз завоевать титул чемпиона мира. Выступление прошло удачно, много положительных эмоций, достойные сильнейшие соперники. Каждый подход был спланирован для борьбы с нашими соперниками. Первый подход был 176 килограмм, который прошел успешно. Второй подход был 180 килограмм, который не засчитали. И третьим подходом мы повторили попытку, которая позволила нам победить на чемпионате мира. На соревнованиях также отличилась казахстанка Раушан Койшибаева. Она выиграла серебро чемпионата мира в категории «Тотал». В сумме 3 подходов Койшибаева осилила вес в 317 килограммов. Также на счету Раушан 2 золота чемпионата среди спортсменов-ветеранов. Казахстанские пароволейболисты начали подготовку к международным соревнованиям. В октябре они выступят на азиатских параиграх. Тренировки перед континентальным первенством будут состоять из нескольких этапов. Сейчас спортсмены готовятся к турниру в столице, а 10 октября отправятся на недельный сбор в Алматы. Этим составом мы тренируемся примерно 10 лет. В команде 90% игроков из Атырау. Мы уже стали семьей. Надеюсь, подготовка и сплоченность поможет нам противостоять сильным командам, таким как Иран и Китай. Четвертые параигры пройдут с 22 по 28 октября в Китае. В них примут участие более 3000 параспортсменов по 22 видам спорта.